Ал қазақстандық балалардың құқықтары мен мүдделерін енді асыл бала қауымдастығы қорғайтын болады. Осы салада жұмыс істейтін барлық үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктер жаңа қауымдастық аясында біріктірілді. Бүгін Астанада 6 өңірден жиналған өкілдердің қатысуымен алғашқы республикалық конференция өтті. Жиынға жиналғандар балалар қосымша көмекке мемлекет және қоғам тарапынан жекелей қолдауға мұқтаж екенін айтты. Статистикалық мәліметке сүйенсек, елімізде 5 миллион бала бар. Оның 3 пен 7 жас аралығындағы 600 мыңы білім алуда қиындық көріп отыр. Ал 33 мыңы ата-анасының қамқорлығынсыз қалған. Қауымдастық өкілдері болашақта балалар үйінің санын азайтып, ауылдық жерлердегі білім алу мәселесін жақсарту бағытында жұмыс жасамақ. Біз Алматы, Астана сияқты ірі қалалармен өзге де аймақтардағы мәселелерді көтеріп келеміз. Алайда еліміздің түкпір-түкпірін аралап келіп, ауыл балаларының мәселесінде көтеру керектігін түсіндік. Алдағы уақытта бұл жағдайлар күн тәртібінде болады. Сондықтан да жеткіншектердің мүддесін қорғау әрдайым өзекті болып қала бермек.